Бүгінгі ревакцинация бізде, бүгін Ресей вакцинасы, Спутник Лайт вакцинасы келді. Бұл, яғни, үшінші қосымша екпе ретінде қолданылады. Кез келген адамдар бұл вакцинаны келіп ала алады. Және де бүгін бізде Нұр Сұлтан қаласы мәдениет басқармасының саласындағы қызметкерлер келіп, вакцина алып, салдырып жатыр, ревакцинация. Ол адамдар бізде Спутник Лайт вакцинасын және де Қытай вакцинасы Верасел, Қазақстан вакцинасы Казвак вакцинасын салдыра алады. Мінекей, біз бүгін Нұр Сұлтан қаласындағы өнер адамдары жаңа қайтарып, қайтадан ревакцинация жасау үшін келіп жатырмыз. Халықты да осы ревакцинация жасауға шақырамыз, себебі коллективтік, ұжымдық иммунитет болмайынша, біз бұл ауруды жеңуіміз мүмкін емес. Вакцинаның әсерін барлығыңыз да білесіздер. Бүгінгі таңда адамның иммунитетін қалыптастыру мақсатында көп мынау аурудың алдын алады деп айта аламын және барлығыңызды осы вакцинацияға шақырамын.